Ал АКШ Конгресі президент вето қойған заңды қабылдап жіберді. Мұндай оқиға Барак Обама елді басқарған 8 жылда алғаш рет болып отыр. Осылайша Конгрестің қос палатасы 2001 жылдың 11 қыркүйегінде лаңкестік әрекеттер кезінде қаза тапқандардың отбасы мүшелеріне Сауд Арабиясының билігіне қарсы сот арызын беруге рұқсат ететін атышулы құжатты көпшілік дауыспен қабылдаған еді. Ветоға қарамастан заң жобасының күшіне енуі үшін конгресмендердің кемінде 3/2 дауыс беру керек болатын. Құжатты Сенатта 100 депутаттың 97-сі, өкілдер палатасында 450 заң шығарушының 348-і қолдады. Ал ақштың орталық барлау басқармасы Джон Бреннан ол заңды қабылдаудың соңы елдің ұлттық қауіпсіздігіне теріс салдар әкелуі мүмкін деген желеумен Обаманы жақтап шықты. Айта кетейік, 11 қыркүйекте ұшақтарды тізгіндеген 19 жанкештінің 15-і Сауд Арабиясының азаматтары. Бұдан басқа шабуылды тергеу туралы ресми құжаттарда Сауд билігінің лаңкестермен байланыста болған дәйектейтін айғақтар бар көрінеді.